Бағдарламаны жалғастырайық. Түркістан талай тарихи тұлғалардың мәңгілік мекені. Қожа Ахмет Яссауи кесенесінде Қазақтың 21 ханы, 12 сұлтаны, 22 биі, 57 батыры жерленген. Былайша айтқанда, ұлылар пантеоны десе болады. Кесененің тура алдында Рабия Сұлтан бегімнің бейті тұр. Әмір Темірдің ұрпағы, Самарханның билеушісі Ұлықбектің қызы, Ақорданың ханы Әбілхайырдың жары. Сүйініш пен көшкінші ханның анасы, кезінде мемлекет ісіне араласқан ықпалды әйелдердің бірі болған Рабия Сұлтан бегім жайлы тілшіміз Гүлжазира Ғалиқызы толықтырып айтады. Одан кейін Таңшолпан өзінің жұмысын Алматы студиясына жалғастырады. Сіздің Рабияңыздың да хор қызынан қай жерігін бірі бауызға салғандай сұлу емес пе? Рабия Сұлтан бегімнің сұлулығы кинода осылай әспеттелсе, Ілияс Есенберлиннің әйгілі трилогиясында алыстан ақ бұл әйел қалың көкпек арасындағы сарғалдақтай көз тартады. Бір өзінің түргелбеті бүкіл әлемге сән бергендей деп сипаттайды. Ал тарихта оның қулығына құрық бойламайтын айлакер әйел болғаны айтылады. Темір әулетіне тізесі батқандарды бір-біріне айдап салу арқылы кегін қайтарған, тіпті әйгілі Қобыланды батыр Рабия бегімнің ықпалымен Ақжол биді өлтірген деген дерек бар. Айдап салған сен! Рабия Сұлтан бегім 1430 жылы Самарқанда туған. Сонда оқып жан жақты білім алған. Ал 1451 жылы Әмір Темір ұрпақтары Самарқан үшін өзірі таласқа түскенде немересі Әбу Саид Әбілхайыр Шайбанидің көмегімен қаланы жаулап алған. Сол әскери жәрдем үшін Ұлықбектің қызы Рабия бегімді көшпелі тайпалар ханына ұзатқан деседі. Өзінің өмір тарихына келетін болсақ, Ұлықбектің қызы деп айтамыз. Біз әрине Ұлықбекті ғалым, обсерватория негізін салған дегенімізбенен Ұлықбек те бұл Самарқанның билеушісі болған. Мынау өмір тарихында кісі қолынан қаза тапқан, тіпті Рабия бегімнің қабір тасының өзінде Әмір Темір Көрегеннің ұлы Ұлықбек Көрегеннің қызы, кісі қолынан қаза тапқан Ұлықбектің қызы деп баяндайды. Бегім Әбілхайырдың төртінші әрі ең сүйікті әйелі болады. Онымен 16 жыл отасқан, Сүйініш, Көшкінші деген екі ұл тапқан. Екеуі де Түркістан мен Ташкенді билеген. 1485 жылы Рабия бегім қайтыс болады. 1510-30 жылдары Көшкінші хан анасының басына осы кесенені салғызды. Рабия Сұлтан бегім мұнда жалғыз жатқан жоқ. Қасында Сүйініштің ұлы Келді Мұхаммед және Мастура, Мүбәрәк Шах Сұлтан, Құл Мұхаммед Сұлтан атты немерелер жатыр. Құлпытастың көлеміне қарай олардың жастай кеткенін аңғаруға болады. Археолог Марат Тұяқбаевтың айтуынша қабірхана аяусыз тоналған. 1850 жылдары патша әскері кесенені оқ-дәрі сақтайтын қоймаға айналдырып білгенін істеген дейді. Әскерлер күзетте тұрады, сон бір күні мына ортадағы күмбез ойылып кетеді. Сосын сыртында да су түсіп мына астына кіретін есікті екеуі болған, мына жақта оңтүстікте біреу, біреу шығыста. Сол жерден ойылып кетеді тағы, сосын түсіп астында бөлме бар екенін біледі, ол кезге дейін білмеген. Әскерлер ішіне түсіп енді анау ой үлкен ханның әйелі анау мынау дегенсін алтын палтын бар шығар дегенді да ашып түсіп терілерін бәрін ақтартып тастаған, теріге орап қойған. Сосын жаңағы темекінің қалдығы бірдеңе, тіпті арақтың бір үлкесіне шейін жатыр. Әбдің ойына келсі. Бұл сұмдықты 1950 жылы Карумидзе деген сәулетші өз көзімен көрген. Кесенені кеңес заманында алғаш зерттеген Засыпкин, Шакурин сынды археологтар оның аянышты халін суретке түсірген. 1871-72 жылдары таспаға басылған сол суреттерді бүгін осы музейден көруге болады. Бүгінде кесене мемлекет қорғауында, қазір реставрация мекемесі толық қалпына келтірген. Биіктігі 20 метр, 60 сантиметр, диаметрі 8,5 метр болатын күмбезінің сыртына Алла билігі деп 8 рет жазылған. Әмір Темір мен Шайбани әулетінің асылы Рабия Сұлтан бегім бейті Қожа Ахмет Яссауи кесенесінің шырағданындай алдында жарқырап тұр. Түркістан облысынан Гүлжазира Ғалиқызы, Қуаныш Әбуов, арнайы Таңшолпан үшін.